Бүгін жұмыста менен басқа ешкім қалмаған еді. Таңғы сағат 8:30. Опер жігіттер өз шаруаларымен кеткен. Учаскелік жігіт ауыл аралап жүр. Ашылмай қалған ескі 2-3 іс бар еді. Соларды қайта қарап, көзге ілінбей қалған жерлері бар ма деп оқып отырғанмын. Бәрі ұрлық, үйлерді тонап, күшті күйлі жоқ болып кеткен. Соңғы 2 жылда 3 іс ашылмапты. Бірі үйдегілер түгел қонаққа кеткенде тоналған, бірі тойға айналса, бірі қойға айналыпты ніңкерін жасаған. Ал мына біреуі тіпті қызық, үй толған адам, бүгін, ертең үй аламыз деп жинап отырған ақшасы қойған орында жоқ. Бәрі сұраққа алынған, бір-біріне куә, ешкім ешқайда шықпаған, бірақ ақша жоғалған. Үшінші жағдай, той атқарылған, біршама ақша жиналған, сол тойды басқарып жүрген мықты әпкелері ақшаны жинаған. Той өткен соң үлкендер жиналып, әпке ақшаны өткізейін десе ақша жоқ. Иә, бұл жай ғана өздерінің араларындағы ұрлық. Сол тойдан кейін бір-бірлеріне арыз жазып, ұрсысып дауласқан. Бір қарағанда шешімі оңай іс болып көрінгенмен шешілмеді. Қонаққа кеткен үй иелері үйде қомақты ақша барын бір жақындарын айтқан, болмаса біреу білген. Кім? Табылмаған. Ұзақ тексеріп талай жұмыс атқарған, іс аяқталмаған. Екінші іс, үй аламыз деген ақшаның жоғалуы. Бәрі күдікті, бірақ ешқайсысына тағар айып жоқ. Сонымен аяқталмай жатыр. Үшінші жағдай тіпті көзді жұмып шешетін іс, ақша жинаған апайдан басқа кім алады? Деп ойлайсың, бірақ ол апай алмаған, айғақ, дәлел жоқ, ол да тұр. Осы істерді қайткенде ашып істі жабуым керек. Осы 2 жылда не өзгеріс болды анықтау керек. Тоналған ақша иелері қайта арыз жазыпты. Әлі басылмапты, әлі ұрыны ұстауымызды талап етеді. Есік ақырын қағылды. Кіріңіз дедім. Көзі бақырайған сары жігіт басын ғана кіргізіп. Учасковый қайда деді ақырын дауыспен. Сәлеметсіз бе, учаскелік жігіт өз жұмыстарымен кетті дедім. Ой, кешіріңіз, амандаспаппын ғой. Ассалаумағалейкум деді, толық кіріп қолын созып. Мен қолын алдым. Не шаруамен келіп едіңіз дедім. Арыз. Жазайын? Дегем деді бөгеле, сескене. Қандай арыз дедім сұраулы көзбен қарап. Жігіт басы салбырап жерге қарады, өзі тым арық, жағы шығыңқы, көзі үлкен болғанмен шүңірейіп ішіне кіріп кеткен. Жақ сүйегі алдыға созылған, дәу ерні дүрдиіп жағының сүйегі анық көрініп тұр. Шашы өсіп кеткен, сарғыш түсті шашы кір шаң, үстіндегі киімі де кір, қысқа жеңді ақшыл жейде кірден сұрланып кеткен. Қоңғы шалбары шаңнан ағарып тозығы жетіп тұр, аяғына киген туфлиі ескіріп бір жағына қисайып мыжылып, басы ашылып кеткен. Жігіт сәл үнсіз тұрды да. Учасковыйға айтайын деп едім деді жалтақтап. Қалауыңыз білсін, бірақ сіз арыз жазсаңыз, жағдайына қарай мәселені біз ортақ шешеміз дедім. Жігіт маған сәл ойлы жанармен қарап тұрды да. Талғат мені жақсы тани деп қолымен сырт жақты сілтеп көрсеткендей болып, бір адым маған қарай жылжыды да, сәл үндемей тұрып. Мені тонап кетті деді көздері жасқа толып. Қалай тонат дедім салмақты дауыспен. Тонағанда былай ғой, жинап жүрген ақшамды, анамның сандығынан әйелім алып кетіп қалыпты деді. Мен жігітке ойлы көзбен қарап отырып, әйелі бар екен ғой дедім. Әйеліңіз алып кетсе, ол ұрлық емес қой дедім. Жігіт қабағын түйіп көзіне жас толып, не айтарын білмей жан-жағына қарады. Ертең әйеліңіз қайтып келеді, сонда сөйлесіп бұл мәселені шешіп аласыз дедім. Жігіт маған ойлы көзбен қарап тұрып. Ол қайтып келмейді, ол бәрін алып кетіпті, анамның алтындарын, тәуір жиған киімдерін де алып кетіпті деді көздері одан сайын үлкейіп, 1-2 тамшы жасты ағып кетті. Жаным ашып кетті. Сонда сіз өз әйеліңізге арыз жазбақсыз ба дедім таң қалмасам да ойланып. Иә, жазамын, ол сұраса да берер едім ғой, ал ол болса анамның бөлмесінің есігін бұзып, сандығының құлпын сындырып, үйдің астан кестеңін шығарып алып кетіпті деді ашулы дауыспен. Охо, бұл дегеніміз шынымен қылмыс қой дедім ойланып. Сол үшін келдім деді тістеніп. Мүмкін әйеліңіз емес шығар дедім сұраулы жүзбен. Сол көршінің баласы өз көзімен көріпті деді жылдам. Солай де, не тапатал түсте ұрлаған ба? Анам кеше ауырып қызы алып кеткен, мен жұмыста болғамын,
бүгін келсем есік ашық-шашық, бәрі қопарылып жатыр. Көршінің баласы жүгіріп келіп, таң ертеңгісін әйелімнің сөмке көтеріп асығыс кеткенін айтты деді. Әйеліңіз асығыс кетсе, бір шаруасы шығып қалған болар. Үйімді сол көршің тонаған шығар дедім. Жігіт сәл ойланып, әйелімнің бүкіл киімі қоса жоқ деді. Мүмкін оның да киімін сол ұры алып кеткен шығар дедім. Жігіт сұрланып кетіп, кім істесе де соны анықтайтын сіздердің көмектеріңіз керек деді, даусы қаттырақ шығып. Мен орнымнан тұрып есікке беттедім, дәлізге қарадым, әлі ешкім келмепті. Қағаз қалам бердім де. Сіз үйіңіздің тоналғаны туралы арыз жазыңыз, ал қалған жағдайды біз шешеміз дедім. Жігіт тез парақпен қаламды ала салып стөлдің шетіне еңкейіп тұрып жаза бастады. Отырыңыз деп орындық жылжытып едім. Жоқ, үстім кір, мен жұмыстан келе жатқан бетім деді, екі қолын екі жаққа жайып, басынан аяғына дейін көрсетіп. Қайда жұмыс жасайсың дедім шаң киіміне қарап. Ұн шығаратын диірменде деді. Үстіндегі ұнның шаңы екенін сол кезде түсіндім. Арызын жазып болып қолын қойып маған ұсынды. Мен арызды оқып тұрып, өте сауатты жазылғанына сүйсіндім. Жазуы да өте әдемі, әр әрібі маржандай, ер балалар қалай болса солай сүйкей салады, қате-қате жазады. Ал бұл жігіт оқыпты, өте сауатты жазыпты. Сол уақытта есіктен Талғат кіріп келді. О, Нұреке қайдан жүрсің деп қол беріп амандасты. Ойлы көзбен маған қарап басымен парақты меңзет. Қолын алып амандасып алған соң парақты ұсындым. Ол жылдам оқып шығып, о, әкең, бұл қалай, үйде кім бар еді, анаң аман ба деп жігітке қарады. Жүр барып көрелік, жол жөнекей әңгімелесесіңдер, опер жігіттерге хабар бер, сол жаққа барсын дедім. Мақұл, Ереке деп Талғат тез шығып кетті. Біз көлікке жеткенде ол да өз көлігіне отырғалы беттеді. Нұржан, сен Талғатпен бар, жолда өз күдігіңді оған ашық айт дедім жігітке қарап. Нұржан деген есімін арыздан оқығамын. Жақсы деп ол Талғатқа қарай жүгіріп кетті. Нұржанның үйі үлкен екен, әдемілеп қоршалған, шарбақтан жасалған қақпа, күз мезгілі болса да есік алды тап-таза, жол жиегіне отырғызылған гүлдер жайқалып тұр. Биік салынған үйге баспалдақпен көтеріледі екенсің, кең суық веранда, сосын ұзын қара көлеңке дәліз. Оң жақта кең ас бөлме, оған қарама-қарсы жатын бөлме, келесі екі бөлмеде жатын дәліз барып тірелген кең қонақ бөлме көрінеді. Екінші жатын бөлменің есігі тұтқаның қасы опырылып сынған, құлыпталы тұрған темір есік айқара ашық. Бөлме іші тап-таза, бірақ дәрінің иісі бар. Сол жақта бір кісілік төсек үстіндегі көрпе жастығы аударылып жатыр. Төсектің аяққы жағында сандық, аузы айқара ашылып, ішіндегі заттары шашылып, сандық түбіне дейін босатылып, заттары жан-жаққа лақтырылған. Мата, орамал, жейде, ұсақ-түйек нәрселер жатыр. Шифонерде айқара ашылып, ішінен зат алынғаны көрініп тұр. Ереке деді Талғатарға қонақ бөлмесіне шақырып. Ол ойлы жанармен бетіме қарап тұрды да. Сізбен шешіп алатын мәселе бар деді, сәл қипақтап. Айтқанда былай ғой, Нұржан менің жан досым, мына жағдайда әйелі жасап кеткеніне менің көзім анық жетіп тұр деді, сенімді, нақты дауыспен. Мен ойланып қалдым. Ереке, Нұржан ессіз ғашық болып үйленбейтін қызға үйленген. Ол басқа мәселе. Былай ғой, қалай айтсам екен деп желкесін қасыды. Саған не болды дедім қипақтап тұрғанын жақтыртмай. Бұл іс отбасылық мәселе деп тез жабылып қалады, мен оны білем деді жылдам. Сенің не ойың бар? Істі қозғасаңыз, Үмітті ұстап әкеліп жазалауға жеткізсек деді қабағын түйіп. Үміт ол Нұржанның келіншегі. Иә, Үміт болмай қалғыр, ұрлықшы деді жұлынып. Опер жігіттер келді. Амандасқан соң болған оқиғаға біраз көз жүгіртіп, Талғаттың ойын түсінуге тырыстым. Рас, отбасылық мәселе, өз ара шешет деп қолды бір сілтеп кететін жағдай. Ойланып қалдым. Нұржан сыртта бақшада орындықта отыр, ойға батып кеткен, жанына келдім. Аға, мен ол ақша мен заттарға ішім ашып отырған жоқ, тек мені ит қылып, жерге қаратып кеткеніне ішім ашып отыр. Мені жер сипатты ғой, масқара жасап деді, көздеріне жас толып. Түсініп отырсам да, үндемей бетіне қарап отырмын.
Анам науқас, сал болып жатқанына 4 жыл болды. Осы үмітке үйленерде, осыдан 2 жыл бұрын айтқан едім. Ол маған үміт сыйлап көмектесем, қасыңда болам, анаңа қараймын деген қайдан бәрі бос сөз болып шықты. Дүркіретіп той жасап алып келдім. Алдынан өткенде айтқанын түгел артығымен апардым. Әкем мен дүниеге келмей қайтыс болған. Анам апайым екеумізді ешкімнен кем қылмай өсірді, жеткізді. Еңбекке үйретті, оқытты, қызын тұрмысқа берді, мені үйлендірді. Қысымы көтеріліп, сол жағынан сал болып қалды. Мен той жасамаймын деп едім, біреудің қызын алып отырсың, ақ көйлек кигізіп той жасау міндетіміз деп дүркіретіп той жасады. Өзі қол арбада отырса да сол тойда бақытты болды. Диплом сандықта жатыр, барлық жерде қысқарту, жұмыс табылмаған соң, қара жұмыс деп жүрмін. Той өткен соң 2 күн өтпей үміт үйден кетіп қалды. Не болғанын түсінбей артынан бардым. Атам қызын жетектеп шығарып берді де. Енді келсең аяғыңды сындырамын деді. Үміт, не болды неге кеттің десем үндемейді, үйге ертіп келдім. Қашадан кіре бергенде ғана. Кешірші деді, мен оның еркелігі, балалығы шығар деп онша ренжімедім. Кім бірден науқас адамға қарауға бейім деген ой келіп, түсіністікпен қарадым. Бұдан былай кетпе, не жағдай болмасын маған айт дегем. Бірақ үміт анама түк қарамайды екен, анам маған ренжісіп қалмасын деп айтпаған. Айлар өтіп жатты, анам мен жұмыстан келгенде менімен бірге бір уақыт ас ішеді екен болды. Кейде таңертең бір кесе шай ішеді, кейде ішпейді, жатқан жерінде жата береді екен. Мен ер адам оған мән бермеппін. Әпкем аптасына бір келіп анамның асты үстін ауыстыратын. Анам әпкеме де аузыңды ашпа деп уәдесін алған екен. Бірде жұмыстан келіп анама кірсем, дәреттің иісі шығады. Анам астына жіберіп қойыпты үмітке. Неге ауыстыра салмадың деп ренжідім. Ол жылағандай болып. Нұржан, менің аяғым ауыр, маған ауыр көтеруге болмайды деді. Мен бақытқа бөленіп, ол қуанышты анама айтып, анам да қуанып, оған ештеңе жасамауын өзім өтіндім. Жұмысымда тәулікке ауысып бір күн үйде болып қамқор болдым. Үміттің өнері таусылмайды, жүрегім айынды деп тамақта жасамайтын болды. Жүктілігіне қауіп бар деп ештеңе жасамай шалқайып жататынды шығарды. Анам маған, балам, үміт жоқта да істеп жүрген шаруаң ғой, өзің жасай сал, аман есен босанып алсын, сосын өзі-ақ жасайды деді. Сол ақылға көндім. 7 ай өткенде үміт түсік тастады. Мен түк түсінбей қалдым. Осылай жұмыстан келсем ішін ұстап ойбайлап жатыр. Жедел жәрдем шақырттық, емханаға бардық. Үміт жылап еңіреп бізге көнбей анасымен кетіп қалды. Кемпірді көтерем, асын әзірлеймін, содан балам түсті деп өтірік айтыпты, ана салып кетті. 3-4 ай не істерімді білмей қиналдым. Неше алдына бардың келмеді. Анам маған болған жағдайда ашық айтып, енді үміттің алдына барма, Аллам өзі сендерді ажыратып тұр, ол жақсы адам емес, араңды үз, осыдан кейін жолама, Құдайға қараған жан табылады, ол саған қатын болып жарытпайды. Мен көне қоймасам да, анама қарамай қорлағанына ашуым келіп, басқа артынан бармадым. Жыл өтіп қыстан шықтық, ол келмеді, мен бармадым. Аудан орталығына пәтерге шығып, жұмысқа орналасқанын естідім. Тіпті басқа еркектермен жүреді екен деп те естіп, іздеп барып босқа абыройымды шашпайын деп ажырасуға арыз жазатынымды айттым. Үміт ажырастынымызға қарсылығы жоқ екенін айтты, бірақ дүние мүліктен сенің атыңда не бар соны тең бөлесің деді. Сот болды, біраз дауластық, осы досым Талғат ақыл қосып, заңмен мен оған ештеңе бөліп бермейтінімді дәлелдедік. Бәрі анамның атында еді. Сотта ол ажыраспаймын деп үзілді кесілді қарсы болды. Сот бізге 3 ай уақыт берді. Сол 3 айда үйге келмесе де, мені алдап арбаумен болды. Біресе бос пәтеріне шақырады, біресе туған күн кешіне шақырады. Мен барып жүрдім, бірақ ырқына көнбедім. Тағы сот болып тағы 3 айға ұзартты. Солай сандалып жүргенбіз. Жақында мен жылқыларымды сатқанмын, жиған ақшаларым да бар еді. Анамды емдетемін деп жүргенмін, ертең отасы келіп сол ақшаны алып кетіп отыр. Мені күйдіріп бара жатқаны, ертеңгі отаға төлер ақшам жоқ. Анама не айтамын деді де жылап жіберді. Шынымен сол әйелден келген жауыздық екеніне менің де көзім анық жетті. Не айтарымды білмей отырмын.
Үміт мен тәулікке кеткенде кейде келіп, өтіріктен үйреттеген болып, анама қамқорлық көрсетіп кетіп жүретін. Анам бейшара мал сатылғанын, ақша жиналып, отаға дайындалып жатқанымызда, болып жатқан бар жағдайда айтып қойған ғой деді, бетіме қарап, мұңды көзімен. Түсіндім дедім. Ол жаратып қоймай тұрғанда тездетіп ұстасақ, ол ақша анама өте қажет деді, жанары жасқа толып. Ұстаймыз, тұрған үйі ауданда дедің бе, ол барса сол үйіне барып, сосын басқа жерге жасырынуы мүмкін. Қазір жігіттер қайын атаңның үйіне барсын, ол жерді де тексеріп, Үміт барар, таныс тамыр, туыстарының мекен жайын алады. Ал сен Үмітке қарсы іс қозғатам, жазалаймын десең, арызыңды жаз деп үйге жігіттерге бардым. Олар фотоға түсіріп қол таңбалар алып жүр екен. Тапсырма беріп өзім опорныйға келдім. Аудандағы таныс жігіттерге хабарласып, Үміт тұрған мекен жайды тездетіп бақылауға алуын өтіндім. Ломбард маңдарында бақылауларын мұқият тапсырып, қандай жағдай болмасын хабар берулерін өтіндім. Өмірде не деген адамдар болады. Алдыңға ашылмай тұрған 3 іс есіме түсті, сол 3 істе де өз туыстары қастандық жасаған. Сырттан ешкім келмеген. Ашуым келді. Өз бауырлары, өз балалары, өз туыстары еш аяусыздық көрсетпей, зар қақсатып, бір-бірлеріне жау етіп қойып отыр. Не болып барамыз? Осыған ұқсас ашылған қаншама істер бар. Ойбай, ит болыппыз, кешір, шайтан жолдан тайдырды, кешіре гөр деп шырылдап, бар мен айыппұлдарын төлеп, соттан шығып, сосын бір-бірлерін көрместей болып кеткендер ше. Осылар ұрлық түбі қорлық екенін неге ұқпайды? Елеңдеп отырмын. Сағат түскі 11 болды. Үміт аудандағы пәтеріне бармай, тіке басқа қалаға кетсе жағдай қиын. Нұржанның анасына ақша керек. Мазам кетті. Қайта-қайта ауданға хабарласып жігіттердің мазасын алдым. Әлі ұсталмады. Қоңырау соғылды. Алло деп тіпті өзімді таныстыруды да ұмытып кетіппін. Ереке, Үміт Атжолова ұсталды дегенде стөлді шақ еткізіппін. Мен бара жатырмын, 1 сағат ары кетсе 2 сағатта жетемін дедім. Дәлізге шығып Талғаттың бөлмесінен басымды ғана кіргізіп. Үміт ұсталды дедім. Талғат орнынан ұшып тұрып есікке беттеді. Мен сыртқа шықтым. Ойым, ақша өзімен бірге болса жақсы болар еді дедім де көлігіме отырып ауданға тарттым. Ауданға келе сал алдымен бастыққа кіріп мән-жайды толық баяндап, рұқсат қағаздарымды алып, уақытша қамау изоляторына келдім. Үміт те келді. Үміт қара торы, толық келген бойшаң әйел екен. Келте бір жағына қисайтып кесілген шашты, шаштың арасы ақсары түсіріп боялған, домалақ томпақ тырысқан бетті, сығыр көзді, пұшық мұрынды, шошақтау келген, жалпақ қалыңдау ерінді, иегінің асты қатпарланған, тамағы көрінбей отыр. Мені не себепті ұстадыңдар? Түсіндіретін біреу бар ма, жоқ па деді, сәл қырылдаған жуан даусымен, сығыр көзін барынша үлпейтіп сызып қойған қасын түйіп. Отырыңыз, мен капитан Ізбасаров Ерлан болам, сіздің тергеушіңізбін дедім. Тергеуші? Маған тергеушінің не қажеті бар деді, басын жұлқып. Сіздің үстіңізге шағым түсті, сізге үй тонады, үйге зиян тигізді деген айып тағылды, сол үшін іс барысында сізді қамауға алуымыз керек дедім. Не? Арыз түсті. Айып тағылды. Оттамашы етеді бет аузын тыжырайтып. Атжолова, сіз қайда отырғаныңызды түсініп отырсыз ба дедім даусымды қаттырақ шығарып. Маған өтірік жала жауып, заңсыз ұстап отырсыңдар, арыз жазғанның көкесін мен сендерге көрсетемін деді, жұлқынып. Неге заңсыз? Міне, рұқсат қағаздар, міне, шағым дедім қағаздарды көрсетіп. Нұржанның арызына тесіліп ұзақ қарап оқып шықты да. Мынаның жазғаны жала деп қағазды итере салды. Атжолова, сіз жасалған ұрлықты мойындамайсыз ба? Мойындамаймын, неге ол үйді мен тонауым керек? Не мен ұрлықшы ма едім? Сізді көрген куәгер бар деп көршінің жазған куәгерлік қағазын көрсеттім. Көрсе не болыпты? Мен бардым киімдерімді алып кеттім деп екі қолын екі жаққа жайып шалқалап орындыққа сүйенді. Жалпиған қапқара бетін тіліп жіберсе қан шықпайтындай бедірейіп отыр. Сіз тұрып жатқан пәтерді тінту қағазымыз дедім рұқсат қағазды көрсетіп. Тінті деп астыңғы ернін шығарды. Біз қандайда бір дәлел тапқанша сіз қамауда отыра тұрасыз дедім.
Сендер заңсыз жасап отырсыңдар, алдымен дәлел тауып, сосын қамауға алады. Сондықтан дәл қазір мені босатасың деді, екі қолымен стөлге тіреліп маған тесіліп қарап. Ішіме мұздай су құйып жібергендей болды. Заңды жаттап алып келген адамдай, болмаса бұл жерге жүз түсіп еті үйренген қылмыскердей, еш үрей, еш қорқыныш жоқ. Сен отырасың, біз бәрін заңды түрде жасап отырмыз деп мен де дүрсе қоя бердім. Солай де, ондай болса дәлел таппасаң босат деді көзіме тұра қорықпай тесіле қарап. Күзетші дедім, бұл үмітпен салғыласып отырар уақытым жоқ. Үміт жұлқынып орнынан тұрып бара жатып. Капитан, дәлел таппасаң, менен кешірім сұрауды ұмытпа деп шығып кетті. Негізі заңға қайшы іс жасағаным рас, жігіттер менің өтінішімді орындады. Енді дәлел іздеу керек, ақшаны табуым керек. Ақша қайда? Пәтерді тінтідік, ақша да, алтындар да жоқ. Біздің үмітті мойындатамыз деген үмітіміз су сепкендей басылып қалды. Талғат пен Нұржан да келіпті. Пәтерде түк жоқ дедім Талғатқа қарап. Ол жынды емес, ол арам ғой деді Талғат жер тепкілеп. Талғат, сен ауылға қайт, үміт қандай көлікпен барды анықта, көрген біреу бар шығар. Көрші көрді ғой оны, көлікті де байқаған болар дедім. Талғат басын изеп тұрып. Қайта таңғы 5-те сол көршінің баласының көргеніне таңым бар деді ойлы жүзбен. Сенбей тұрсың ба? Сенем ғой. Бәріміз де жас болдық қой, таңға қаңғып жүрдік қой деп басын екі қолымен үйкелеп. Мен кеттім деді. Қасыңа Сәбитті ертіп ал дедім, Сәбит опержігі. Әрине, деп кетті. Ал Нұреке, сізбен істе шаруа көп, әйеліңізге тағы бір жыр жазамыз деп кірдік. Нұржан әйелімен жолығып, нақты соны айыптайтынын айтып, шағымын толықтырып жазып бір тәулікке қаматты. Бас қатты. Үміттің аудандағы таныстарын табу қиынға соқты. Ол 99 жұмыс орнын ауыстырыпты. Танысы өте көп, бәрін бір тәулікте тексеру мүмкін емес. Бір ғана үміт ол түнде ауылға барған көлікті табу. Ауылға қандай көлікпен бардың деген сұрағыма. Жаяу бардым деді үміт бедірейіп. Қалаға сол көлікпен келген. Көлік табылса ақшада табылары анық. Ол көлік иесі үмітті жақсы танитын біреу болу керек. Ол адам үміттің сырын жақсы білетін біреу. Бөтен адамға үміт сонша ақша мен алтынды бермес ет деген оймен шетін таба алмай отырмын. Телефон соғылды, кезекші көтеріп біраз сөйлесіп маған қарап. Сізді шақырады деді, тез барып тұтқаға жабыстым. Ереке, көлікті байқаған ақсақал бар екен дегенді Талғат қуанышпен айтты. Номері не марка дедім. Талғат жылдамдатып айтып берді. Мен тез майға хабарлама беріп, сол көліктің мекен жайын анықтап, біраз уақыт жоғалттым. Сағат кешкі 5-тен асты. Көліктің иесі мекен жайымен анықталып сол жерге бардық. Шағын жер үй екен. Көлік ауласында тұр, қуанып кеттім. Қасымда участковый және екі опер жігіт, біз қақпадан кірдік. Есікті участковый қақты. Егде жасқа келген ер адам есікті ашып, ойлы жүзбен бізге қарап тұр. Біз өзімізді таныстырып, не себеппен келгенімізді түсіндіріп. Сіз кеше түнде ауылға бардыңыз ба дедім. Бардым. Бізде сіздің көлігіңіздің үйіңізді тінтуге рұқсат қағазымыз бар деп қағазды көрсеттім. Ой, тәуба, рұқсаттарың бар болса тінтіңдер деді. Сіз Отжолова үмітті қанша уақыт танисыз дедім. Жігіттер тінтуге кірісіп кетті. Көлік иесі оларға үрейлене қарап тұрып, менің сұрағымды естімей қалды. Сізге сұрақ қойып тұрмын дегенімде, маған ойлы көзбен қарап. Не сұрақ деді. Сіз Отжолова үмітті көптен танисыз ба деп қайталады. Ол кім? Түнде ауылға сізбен барған келіншек дедім. Мен оны танымаймын, мүлдем танымаймын, ол мені кешке көшеде сағат 11-де тоқтатып отырды. Мен анда-санда таксовать ететінмін, содан жылап еңіреп емханада анасы хал үстінде жатқанын айтты. Ауылға барып керекті затын әкелуге көлік керек екенін, екі кештің арасында көлікті қайдан табам деп еңіре. Мен жаным ашып апардым. Алыс екен, ол өзі жанармай толтырды. Апарып әкелсеңіз осынша берем деді, соған да қызықтым, сосын апардым деді, ойлы үрелі жанармен маған қарап. Опер жігіттер көлікті мұқият қарап шығып, ештеңе жоқ екенін айтып үйге беттегенде, мен сәл тоса тұрыңдар дедім. Олар бақшаға кіріп темекі тартып тұрды.
Аға, айтыңызшы, ауылға сіздер түнгі 3-4-те жеттіңіз, келіншек түнделетіп жалғыз үйге келгені еш күдік тудырмады ма дедім ойлы көзбен қарап. Ол айтты ғой, үйде ешкім жоқ, кіремін керек заттарды аламын шығамын деп мен ештеңеден күдіктенбедім, сендер не істеп жатсыңдар деп жігіттерді көрсетті. Сізге бағана келгенде айттық қой, ауылда үй тоналды, сіздің көлікті сол ауылдан көріпті және оған қоса күдікті әйел сол сіз тасып жүрген Атжолова Үміт дедім. Ағай ойланып тұрып, ол бейшара сонша егіліп жылап таусылды ғой, ол мүлдем ұрлықшыға ұқсамады деді бетіме қарап. Ол артист, ол ұры, сізді алдады дедім былшиған Үміттің бейшара болып жылаған түрін елестете алмай. Келіншек көлікке неше сөмкемен келді. Бір ғана, өте үлкен емес, бір сөмке, құшақтап артқы орынға отырып қисайып жатты. Маған, мен ұйықтап алайыншы түнімен анамның қасында отыруым керек деп қалаға жеткенше ұйықтап келді. Мен асықпай келдім, біз түске жақын жеттік. Өзімді де ұйқы қысып бүгін күні бойы ұйықтадым, шаршап қалыппын деді. Қай жерге апардыңыз? Ауруханаға. Ауруханаға апардыңыз ба? Әрине, оның анасы сол жерде жатпай қайда жатады, ол қалада туысым жоқ деді деп ағай ойы көзбен қарап тұр. Іштей не деген мыстан еді? Қулығын қарашы, енді ол сөмкені қайда тықты? Сөмке табылмаса айғақсыз айыпта тағылмайды дедім. Басым қатып өз ойыммен алысып біраз тұрдым да. Аға, рахмет сізге, сот болып жатса сізді шақыртамыз деп қолын алып кетіп бара жатыр едім. Капитан деді. Бетіне қарап тоқтап тұрмын. Капитан, мен ауруханадан төмен түсіп қайта бұрылғанда сол келіншектің басқа көлікке отырғанын көрдім. Сол кезде мен де ойланып қалған едім. Анасы жүріп кетпеді ме екен? Тез қайтты ғой деп, сол көлік біраз жер менің алдымда жүріп отырып кейін бұрылып кетті деді ойлы көзбен. Ағау, ол қандай көлік, номері есіңізде ме дедім жалынғандай. Ағай біраз ойланып шатаса 2 номер айтты да көліктің маркасын айтпай. Кешір, ұйқы қысып дұрыс есіме сақтамаппын деді мұңайып. Рахмет, рахмет, осы ауданның ішінде болса, біз өзіміз тауып аламыз деп қуанып кеттім. Жігіттерді шақырып көлігіме асықтым. Жан-жаққа хабар бердім. Енді екінші көлікті іздеуге кірістік. Ұқсас екі емес, 4-5 көлік бар екен. Бірінің әріпі басқа, бірінің сериясы, моделі, маркасы басқа. Енді олардың мекен жайын анықтау керек. Түн болды. Таңғы 7-де бүкіл көліктің мекен жайы табылды. Абырой болғанда бәрі ауданда екен. Тез мекен жайды алып, жан-жаққа бөлініп іздеуге кірістік. Мен алдымен емханаға барып дәрігермен сөйлестім. Талғат екеуміз гарант болып дәрігерді ота жасауына көндірдік. Нұржанның анасына ота жасалатын болды. Ары қарай көліктерді іздеуге кеттік. Бірі үлкен джип көлік екен, оны бірден тізімнен өшірдік, қалған 4-еуін шарқ ұрып іздеудеміз. Талғаттар тапқан көлік сынып жөндеуде тұр екен, ол да тізімнен шығарылды. Мен барған көлік кәрі апайдық екен, анда-санда дүкенге барады, таксикамен айналыспайды. Енді 2-еуі қалды. Рациямен хабарлады, тағы 1-еуін жолда тоқтатып тұр екен. Бәріміз бір уақытта жетіп барыппыз, жүргізушінің иесі шықты. 50-55 жас аралығындағы ер адам екен. Тек таксикамен айналысатынын айтты. Үміттің фото суретін көрсетіп қайда апарғанын сұрасақ, көпке дейін Үмітті есіне түсіре алмай қиналды. Сіз шамамен сағат 11 мен 11:30-да аурухананың алдынан отырғыздыңыз, есіңізге түсіріңіз. Денелі, ұзын бойлы, қысқа шашты, қара келіншек, қолында өте үлкен емес сөмкесі болған дедім. Иә, өте асығыс болды. Қайда апардыңыз? Автобекетке. Қайда деппін? Автобекетке, дәл алдына қалдырдым, ол ақшасын төлеп тез шығып кетті деді, көзі жыпылықтап. Менің қаным басыма шапты. Бітті, автобекетте жан-жаққа кетіп жатқан қыруар автобус, біреуінен ол сөмкені беретін жерге беріп жіберді. Енді өлсем де таппаймын деп автобекетке келіп сандалып жүрміз. Жігіттер өз жұмыстарын жасап адамдардан Үміттің суретін көрсетіп сұрап жүр. Біресе кондуктор, біресе жүргізуші, өткен-кеткен адамдардан, тұрған күзетшілерден сұрауда. Бекеттің қасы үлкен базар, құжынаған жұрт. Салым суға кетті, Талғатқа қарап. Таке, жеткен жерімізге жеттік ау дедім, ол да қабағы түсіп.
Әкеңнің арам, мен оны түбі ұстаймын. Соңына ізіне түссем де ұстаймын деп қап-қара болып кетті. Кеш батып, базардан саудагерлер арбаларын сүйреп шығып, бір қоймаға өткізіп жатыр. Алыстан қарап тұрдым. Тәке, анау қойманы көріп тұрсың ба дедім. Көріп тұрмын. Күзетшіге Үміттің суретін көрсетіп сұрашы дедім. Жақсы деп Талғат жүгіріп кетті. Талғат формамен жүрген. Күзетшіге барып суретті көрсетіп еді, оның түрі бұзылып, басын шайқап көрмедім деді. Маған оның түрінің бұзылғаны, мазасызданғаны ұнамады. Талғат маған қарай келе жатқанда мен тасаға тығылып қалдым. Ол жақындап келіп, жоқ көрмепті деді, бетін тыжырайтып. Мен тасадан шықпай тұрып, сен соның жанына барып, тағы бір екі адамнан сұра, саудагерлерден сұра, аса қауіпті адам, мұқият қараңыз деген сөздерді айт дедім. Талғат тез түсініп дәл солай жасады. Сол қойманың алдынан кетпей қойды. Опер жігіттер де қасына келді, олар да солай жасап, қайта жан-жаққа шашырады. Күзетшінің зәресі ұшты, ол бірдеңе біледі, менің көзім анық жетті. Жігіттер кеткен болып көліктеріне отырып ысыта жөнелді. Саудагерлердің келуі басылып, күзетші қипақтап, жан-жағына қарап, біресе қоймаға кіреді, біресе шығады. Қараңғы түсті. Бір кезде күзетші қоймадан бірдеңені қойнына салып, жылдамдатып бір жаққа қарай беттеді. Беттеген жағы өзен еді. Өзеннің үстімен адам жүретін көпір бар. Көпірдің дәл ортасына келгенде, сарқырап ағып жатқан жеріне қойнынан шығарған затты бар күшімен лақтырмақшы болғанда. Тоқта дедім арт жағынан. Сол аралықта тасада отырған опер жігіттер жүгіріп келіп, бірі қолындағы сөмкесін алды, енді бірі қолына кісен салды. Бұл менікі емес, бұл менің сөмкем емес деп ойбайлап күзетші менің алдыма келді. Неге сөмкені өзенге лақтырмақ болдың дедім. Ол анау әйел айтқан, сол әйел деп дірілдеп тұр. Қандай әйел деп Талғат жақындады. Бағана сіз көрсеткен қара әйел деп шыр-шыр етеді. Ол әйелді танымаймын, бұрын көрмедім деп едің ғой деді Талғат ашулы дауыспен. Кешіріңіз, кешірім өтінемін, ол маған ақша берген еді. Осы 2-3 күнде аман сау келсем, тағы берем деген деді дірілдеп. Сөмкенің ішінде не бар екенін көрдің бе дедім. Жоқ көрмедім, ол қарама, ақтарма, егер қарап ақтарсаң өз обалың өзіңе деген деді жыламсыраған дауыспен. Неге өзенге лақтырмақ болдың? Анау әйел айтқан, егер полиция келсе өзенге лақтыр, бәрінен құтыласың, мен тағы ақша беремін деген деді. Ол әйелді бұрыннан танисың ба? Жоқ, ол осы аптаның басында бір рет келіп, сіздерге 2-3 күнге сөмке қалдыруға бола ма? Тәулігіне қаншаласың? Қалдырған зат жоғалып кетпей ме деген сұрақтар қойған. Сосын кеше таңертең келіп сөмкені табыстап кетті деді, зәресі ұшып дір-дір етіп. Әліп не дедім жігіттерге қарап. Сөмкені ашып қарадым, ең бастысы алтындар бар екен. Құр ақша болса дәлелдей алмас едік, алтындар бар. Қуанышым қойныма сыймай Талғатты құшақтап алдым. Таң ертең бүкіл табылған алтындарды анықтап, Нұржан бәрін танып растап, қағаздарымды реттеп, изоляторға келдім. Сұрақ жауап алатын бөлмеде Үмітті күтіп отырмын. Ол келді батыл қадам, еркін жүріс, көзіме сескенбей тұра қарайды. Отыр дедім. Отырыңыз де, мен сенің қатының емеспін, маған сыйластықпен қара деді, менсініп. Солай ма? Сен қатын болып, еріңнің шекесін қыздырып па едің дедім ашудан жарылардай болып. Сен не? Шеніңнен айырылайын деп отырсың ба деді, тістене даусын көтеріп. Екілдеме, кім несінен айырылар екен қазір көреміз деп алдына оны айыптау қағазды, табылған заттардың тізімін және таксистердің куәгерлігін тастадым. Ол алдымен таксистердің жазғанына тесіліп ұзақ қарады, оқуы нашарау деймін, ежіктеп отырған адамдай көздері тез жүгірмейді. Қара беті сұп-сұр болып ағарып кеткендей болды. Көзі қанталап шекесіндегі тамыры дүрдиіп шығып кетті. Қаны басына шапқаны анық. Екі қолымен басын шап берді. Деп ыңырсып басын екі қолымен мықтап ұстап, үстелге еңкейді, тез басын жұлып алып. Жек көрем, еркек біткенді жек көремін, малсыңдар, мал, деп айқай салды. Мен шығып кеттім. Кеудеме ауа толып кіріп, бір істі ашып, соны аяқтағаныма көңілім толды. Үміттің жазалынатыны айдан анық. Қуанышпен далаға шықтым. Нұржан мен Талғат күтіп тұр екен, ауылға тарттық.
Жолда келе жатып ашылмай қалған 3 іс есіме түсті. Олар оңайлықпен ашылмайды, ізі суып кетті дедім. Иә, ашылмай қалатында істер болады, болар болмас сәл бір нәрсені қалт жіберіп алса, болды, ізі жабылып өшіп кетеді. Құрақшамен адамды айыптау өте қиын, ақшаның серияларын жазып қоймаған соң, ақша дәлел бола бермей. Қанша сома болғаны нақты шыққанда, аяқ астынан істің әдеп осылай қайнап тұрған кезінде табылса жөн басқа, сол кезде бір мойындап ұсталып қалады. Бірақ ондай жағдайда өте сирек. Ал адвокат мықты болса, ондай жағдайда да кейде сытылып кететіндер бар. Қанша дегенмен ұрлықтың аты ұрлық, ұры ерте ме, кеш па бәрібір ұсталады. Мен алдыңғы 3 істегі әр адамды өз бақылауыма алып қойдым. Олар біраз уақыттан соң тағы шығады, оңай олжаға тағы қызығып барады, ал сол кезде мен нақты ұстаймын, дәлелдеймін. Соңы